Саусақтарыңызды аямай лайк басып тастаңыздар. Лентаға көбірек шығып, жаңағы тұруға жақсы. Жуырда осы бірнеше айдың алдында ғана Американың ғарышқа ұшырған тағы бір телескобы осы біздің галактикамызға ең жақын жердегі бір галактикадан кәдімгі қара үңгірді, яғни қара құрдымды тапқандығын, және қара құрдымдағы бүкіл жұлдыздардың қалай шексіз энергия, шексіз масса, шексіз тартылыс күші бар бір қара үңгірге тығылып кеткендігін жарыса жазып еді. Егер соған біздің осы құс жолы жүйеміз, осы күн жүйесінің өзі егер соған қарай шексіз жақындаса, біздікі де сол Құранда айтылғандай ақыр заманның шетіне таяп қалғанын білдіретін сияқты. Себебі ақыр заманның бір белгілерін бала күнімізде естігенде 3 тәулік күн шықпайды, сосын қайтадан күн батыстан шығады деп бастайды. Неше түрлі аңыздар болушы еді. Сол ақыр заманның кіші белгілерінің барлығы дерлік білініп болды. Хайуан екеш хайуан өз балаларын өлтірмейтін, бірақ адам өз баласын өлтіретін, аспанды тұман басатын, аспан тесілетін, неше түрлі зұлымдықтың барлығы жасалынып болды. Енді сол ақыр заманның үлкен соңғы белгілері, дәджалдың пайда болуы, солардың барлығы көрінсе, мүмкін шынайы ақыр заман болар. Біз мұны қасиетті Рамазан айында бұл діни нәрсені айтып, молдалармен жарысып, молдалардың бизнесін тартып алайық деп тұрған жоқпыз. Бірақ адамдарға бір нәрсені адамдардың есіне салғымыз келеді. Дүние уақыттық. Қалай өмір сүресің? Дүние уақыттық. Жалған сайлау өткізіп, жалған билет тастап, жалған арсыз ұятсыздарды бас шығып сайлап, сол жалғаншылар мен арсыз ұрылардың қасында ұр болып өмір сүрсең де, мына дүние уақытты. Ал ақиқат үшін қасқайып, ақиқат үшін күресіп өмір сүрсең де, мына дүние уақытты. Бірақ шексіз құдірет иесі, шексіз ілім иесі, жаратушы сенің не істеп не қойғаныңды екі бастан біліп отыр. Өлгеннен кейін сол беті жоқ болу деген жоқ. Егер шынында олай болса, күллі ғаламда шексіз бір хикметмен жаратқан Алланың осы біз өлгеннен кейін дүниені жоқ қыласаса, онда Алланың шексіздігі мен ілімінің шексіздігінде мән болмас еді. Яғни, біз осы өмірімізбен ғана тоқтамаймыз. Біз қайта тірілеміз. Біз не істегенімізге жауап береміз. Алматы, Астана сияқты ірі қаланың бәрі толған камера, аттап басқаныңды біледі, кім қайда жылжыды біледі. Телефоныңдағы карта сіздің қайда барып жүріп тұрғаныңызды көрсетіп отырады. Аңдушы программалар сіздің айтқан әрбір сөзіңізді, әрбір жазған хатыңызды базаға сақтап отыр. Ендеше жаратушы Алланың періштелері де сіздің не істеп не қойғаныңызды, қайда барып қайда тұрғаныңызды, қандай ұрлық сайлауларға қатынасқаныңызды, ақиқатты жерге көміп, арамдықты алдыға оздырғаныңызды, ұрығары қарақшылардың тиын тебеніне алданып, намысыңызды нанға айырбастағаныңызды, арыңызды ақшаға сатқаныңызды бәрін біліп отыр, көріп отыр. Бір сұрақ болады. Күні кеше ғана қазақтың ұлттық мүддесін сатып, қазақтың ұлттық мүддесін табанға таптап, өтірік, әділетсіз, жалған сайлау өткізгендер бүгін оразада 1000 жерінен ораза ұстаса да, олардың ұстаған оразасы жасаған құлшылығы қабыл болмайды. Себебі біздің бала күннен аталарымыздан естіген сөзіміз бойынша, адам мен адамның ортасындағы ғадауат, сол адамдар ортасында өзара шешілмей, Құдайдың алдында шешілмейді. Егер біреу-біреуге қиянат жасаған болса, қиянатын жасап қойып, соның алдына барып, сол жасаған қиянат үшін, қорлық үшін, қылмыс үшін кешірім сұрап, сол бенденің кешіріміне ие болмайынша, бұлай ауашада тұрып, Құдайдан қорқ, Құдай мені кешір десе, кешірілмейді екен. Яғни, адамның алдында, адамға жасаған, тұтас ұлтқа, халыққа жасаған қиянаттарың, сол халықтың алдында бастарыңды иіп, кешірім сұрап, немесе соның жазасын өтемін төлемей, бодауын қайтармай, Құдайға ауашада ораза ұстап, немесе жуанғарын, месқарын молдаларға 1000 теңге пітір садақа берумен шешілмейді. Кімге қорлық көрсеттің? Ақиқатты ақшаға айырбастадың ба? Соны соншама миллион халықтың алдында еңіреп
және жаратушының жазасымен өтейсің. Бұл Құдайдың ақиқат. Құдай ешкімнің жеке меншігі емес. Құдай өзін Құдайдың өкілімін деп жариялап алғандардың, немесе халықтың санасына бейне өзін Құдайдың кәдірі қып көрсетіп отырғандардың жеке меншігі емес. Құдай ешкімге тәуелсіз. Құдай ешкімге тәуелді емес. Құдай бүкіл дүниеден тәуелсіз. Біз керісінше Құдайға тәуелдіміз. Ендеше ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын десеңіздер, ақиқатшыл болыңыздар. Жаратушы Алла жіберген барлық пайғамбарлар Аппаз сенер болған. Мұса пайғамбар Египет билеушісі Перғауыннан Израиль ұрпақтарын алып шығып, Қызыл теңізді қақ жарып, халқын құтқарғанда, ол сол әлемдегі ең зұлым патша Перғауынның Аппаз сенері болды. Ол сол заманда патшаға бағыныңдар, патша Алланың жер бетіндегі көлеңкесі деген сөзді айтқан жоқ. Яғни пайғамбар Мұса Аппаз сенер болды. Иса да сол кезде Рим империясы жағынан ашамай ағашқа шегеленді. Оны өзінің апостолы Иуда сатты. Бірақ сол Иса да сол заманның билеушісі, сол заманның императорына қарсы жұмыс жасады. Неге десең, ол ақиқатты таратты. Себебі ақиқат билеушілердің, патшалардың қолында емес, ақиқат жаратушы Алланың сүйікті құлдарының қолында болатын. Сол Иса пайғамбар, ол да Аппаз сенер болды деуге болады. Ал Алланың бізге жіберген соңғы елшісі Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам, Алланың жер бетіне жіберген елшісі және құлы, ол кісі де Аппаз сенер болды. Неге? Сол заманда Меккені билеп отырған, Меккенің бүкіл қаржы көзін ұстап отырған, саяси жүйесін ұстап отырған, идеологиясын ұстап отырған, әкімшілік үкіметтік жүйесін ұстап отырған, тасқа табынатын, бұтқа табынатын көп құдайшылдардың қарсы тұсында сол Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам болды. Ол адамдарды бір құдайға сиынуға, жаратушының тек біреу екендігін тануға шақырды. Сөйтіп Меккенің билеушілері ол кісіні қудалады. Артынан халық тастады, қуды. Сөйтіп өз отанын тастап Мединеге кетуге мәжбүр болды. Сол заманда өзі туып өскен отаны, мемлекеті Меккені тастап Мединеге кетуге мәжбүр болды. Яғни соны хижра дейді. Біз де міне дәл қазір хижрияда жүрміз. Біз де сол кездегі Мұхаммед пайғамбар сияқты хижрият жасап жүрміз. Неге? Ақиқат үшін. Мұхаммед пайғамбарда өз отанда өзінің ақиқатын айтып, шындықты айтқан үшін қудалауға ұшырады. Сол үшін ол кісі шетелге кетті. Ол заманда Медине Меккеден бөлек ел болатын. Сөйтіп шетелге кетті. Қазір олар бір ел болғанмен, сол заманда ол шетел болатын. Міне хижрия дейтініміз содан, мұсылманша жыл санаудың басы да содан болды. Біз қазір міне 2023 жыл дегенмен хижрияда жыл есебі бөлек. Оны баршаларыңыз білесіздер. Ендеше ақиқат үшін сол кісілер, біз айтатын пайғамбарлар, ақиқат үшін басын бәйге кеттікті. Қауіпке бетпе-бет келді. Олар ақиқат үшін патшалармен жауласудан қорыққан жоқ. Ақиқат үшін олар императорлармен жауласты. Ақиқат үшін олар өлімге бетпе-бет келді. Міне сол кісілер пайғамбар болды. Ендеше пайғамбарлардың өмірі бізге үлгі болмай ма? Не үшін біз зұлым жүйенің, ұры, қарақшы, суайт және халыққа зұлымдық жасап отырғанын біліп отырып, неге осы зұлым жүйенің барлық айтқанына көнуіміз керек? Патшалардың қасынан шықпайтын ғұламалар тарихтан бері бар. Олар сұм ғұламалар, олар жауыздар, олар залымдар. Ол залымдар мейлі мың жерінен том-том күліп, хадистерді жаттап алып, Құранды басынан аяғына оқығанмен, олар бәрібір шайтанның әскерлері. Ал зұлымдық кеше көз алдыңызда болды ғой, сайлау өтірік өтті ғой. Қазақстанда ешқашан әділ сайлау болған емес те. Назарбаевтық жүйе кезінде де, Тоқаевтық жүйе кезінде де бірде-бір рет әділ сайлау болған жоқ. Ал осы зұлымдықтың кесірінен қазақ халқы аш-жалаңаш өмір сүріп жатыр. Барлық әділетсіз соттар, барлық зұлымдық осы зұлым сайлаулардан бастау алып тұрған жоқ па? Ендеше қалың елім, қазағым, тәубешілдік, шүкіршілдік ол ақиқатшылдық емес. Иә, тәубе қылу керек, шүкір қылу керек.
бірақ ол мына зұлым патшаға тәубә шүкір қылу емес. Тәубе қылу керек. Міне жүріп тұрғанымыз үшін, сөйлеп тұра алғанымыз үшін. Міне тәубе қылу керек. Құдай осындай ақыл ой берген үшін тәубе қылуымыз керек. Өстіп тыныс алып, дем алып тұрғанымыз үшін тәубе қылуымыз керек. Осыншама жұмыстарды істей алғанымыз үшін. Бірақ зұлым патшаларға тәубе қыл деген ешқандай дінде айтылмаған.